Сәлем достар, сіздермен бірге Әйгерім. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бір жұмыртқадан және 3-4 қана заттан жасалатын ең оңай духовкасыз, миксерсіз жасалатын торт жасайтын боламыз. Өте дәмді, нәзік болып шығады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Ыдысымызға бір жұмыртқаны жарып саламыз да, үстіне бір банка сгущенканы қосамыз. Бір пакет ванилин қосамыз, бірақ қосуға да болады, қоспауға да болады, әркімнің өз қалауы. Біркелкі болғанша жақсылап тұрып араластырамыз. Енді ұнымызды електен өткізіп қосамыз. Үстіне бір пакет осындай разрыхитель қосамыз, яғни қопсытқыш. Жақсылап тұрып араластырамыз. Үстіне тағы да ұн қосып жіберіп, жұмсақ қамыр илейміз. Осындай бізде жұмсақ қамыр шықты. 10-15 минутқа демалдырып қоямыз. Міне бізде 10 минут, 15 минуттай тұрды. Енді мен қамырымды жайып, бір 8 бөлікке бөліп аламын. Енді кішкене ұн қосып жіберіп, жұқа етіп жаямыз. Жабысып жатқан болса, тағы да ұн сеуіп жіберіңіздер. Және де тарелканың көмегімен мен жандарын алып тастаймын. Сонда менде 11 дана корж шығады. Қалған бөліктерінде мен осылай жайып аламын. Осылай жандарын кесіп тастайсыздар. Енді табамызды плитаға қоямыз, қыздырып аламыз. Астына ештеме жақпаймыз, ешқандай май жағудың қажеті жоқ. Осылай коржымызды пісіріп аламыз. Осылай бізде беткі жағы көтеріле бастағанда екінші жағына аударамыз. Шамамен 10-15 секундтай пісіп аламыз. Міне менің корждарым дайын болды. Менде 11 штук шықты. Енді кремімізді жасауға көшеміз. Бір осындай 400 грамдай қаймақты аламыз, 20% қаймақ, дүкеннің қаймағы. Үстіне бір банка сгущенка қосамыз да, венчикпен жақсылап араластырамыз. Қатты қою болмайды, кішкене сұйықтау бізде крем шығады. Біркелкі болғанша араластырып алсаңыздар болды. Енді тортымызды қазір жинайтын боламыз. Коржымызды аламыз да, үстіне шамамен 3 ас қасықтай кремді жағамыз. Үстіне екінші коржымызды қоямыз, тағы да 3 қасықтай кремімізді жағамыз. Осылай жинап аламыз тортымызды. Енді мен жандарына осындай печеньені үгітіп, әсемдеп шықтым. Біз холодильникқа 2-3 сағатқа қойып қоюымыз қажет. Сонда бізде кремі сіңіп, өте әдемі болып шығады. Үсті мен осы құлпынаймен әсемдеп шықтым. Өздеріңізді қалауларыңыз бойынша әсемдеп шықсаңыздар болады. Мен негізі 30 минут қана ұстадым, балалар шыдамай. Сол себептен менде кішкене кремі ағып тұр. Егер сіздер 2-3 сағаттай ұстасаңыздар, кремі жақсы сіңетін болады. Өте нәзік болып шықты. Егер рецепт ұнаған болса, лайк басып, менің каналыма тіркеліп, қоңыраша белгісін басып қойыңыздар. Сіздермен болған Әйгерім, келесі кездескенше.